Бүгүнде Мамлют ауданынын Покровка атаулунда отар-отар мал багып, шаруасын омолатып отурган кәсипкерлердин саны артууда. Өлкөнүн өркендеуине элеулүү үлес кошуп жүргөндөрдүн ичинде Марат Карабалаев да бар. Азамат осы күздө ауыл аманаты багдарламасы аркылуу 2,5% мөлчөлөмө менен 8 миллион 400 миң теңге несие алыпты. Казыр корасындагы 200 бас койду иске асырып отур. Мына суктугуна байланыштуу мына кой төзүмдү келет. Соган мына кой шаруачылыгын дамытайык деп, мына каласа мына сол менен айналысып отурук. Отбасыбыз менен айналсамыз, үлкен агам көмөктөшөт. Шөптү өзүм шабамыз. 480 гектар жайылымды жерimiz бар, шөп шабынды жерimiz. Шөптү өзүбүз дайындайбыз, жемди баарын өзүбүз иштейбиз. Өзбекстан элинен Терскийге 2005 жылы коныс аударган азаматтын мал шаруашылыгы менен айналысып келе жатканына 10 жылдын күлемі болупту. Буган дейин Тепсе Темирзер кәсипкерлік бағдарламасы аркылуу 6% несие алып, кара мал өсірген. Сол кездегі мүмкіндікті пайдаланып, малға азық дайындауға трактор сатып алған екен. Кәсіпкердің қазіргі мақсаты қойдың басын көбейтіп, кәсібін кеңейту. Мына уже төл бастады, төл деп. Аллаға шүкір, пока жақсы төл деп отыр. Қойлардың күйі жақсы. Мен төлді, Құда қаласа, түгел алсақ, енді 300-ден асатын шығар ала жатса. Аталмыш бағдарлама аясында Дияр Өмірзақов та кәсібін ширатып отыр. Шымкент қаласының тумасы өңірімізге 2019 жылы көшіп келіпті. Келе сала сауынды сиыр шаруашылығын қолға алған, кәсібін одан әрі кеңейту үшін жуырда ауылдасы сияқты 2,5% мөлшерлемемен 8 миллион 600 мың теңге несие алыпты. Мына ауыл аманаты бағдарламасы 2,5% несие береміз дегенге сол бағдарламаға барып жазылған. Барып мне конференция болған кезде сол жерде сөйлеп, жағдайымды айтып, сол мен де кредит алам, малды көбейтем деген мақсатпен келген едім деп. Олар сосын перечин беріп, сосын кредит алуға документ жинадык. Тез уақытта болды. Бір ай шамасында. Дияр Өмірзақов осындай халыққа ыңғайлы бағдарламалардың саны артса екен деген тілекте. Сатып аламын мен бәрін. Жемді, шөпті. Сол енді тағы ауыл аманаты іске қосылса, тағы кредит алсам ба деген үміттемін. Техника алғым келеді. Қандай? Трактор да. Трактор, роторный косилкасымен, күнімен полностью. Чтоб өзім орып, өзім азық түлік жинайтын. Қымбат просто сатып алып отқан. Енді шамама қараймын. Тағы бір 10 бас, 15 бас қоссам, сонымен жеткілікті өзіме. Жалпы бұл ауыл аманаты бағдарламасы арқылы Мамлют ауданының 7 кәсіпкері 2,5% несие алған. Оның жалпы сомасы 48,2 миллион теңгені құрайды. Ақжүніс Мұхатай, Александр Янсын, ТРК.